Elektrostatika және магнитостатика. 9-шы дәріс. Дәріс мақсаты: электростатика және магнитостатика электр теориясы 17-18 ғасырлар. Алғашқы электр аспаптары, электр энергиясын практикалық қолдану, электродинамиканың дамуы. Электр шамының пайда болу тарихы. 19-шы ғасырдың соңында Европа көшелерінде пайда болған электр шамының тарихы кім-кімді де қызықтырмай қоймас. Алғашқыда қала көшелерінің орталық алаңдарда орнатылған электр шамдары тез арада әрбір үй мен пәтерге көшіп, халық өмірінің айтылмас бөлшегіне айналды. Бұл адам баласының ойлап таққан тағы бір ерекше жаңалығы еді. XIX ғасырда кең қолданылған электр шамдарының екі түрін атап кетуге болады. Доғалық және қызу шамы. Доғалық шамдар қызу шамдарына қарағанда бұрын пайда болған. Олардың жарықтануы доғалық кернеу деп аталатын өте қызықты үрдіспен сипатталады. Екі сым өткізгішті үлкен мәнді ток көзіне қосып, бір-бірімен біріктіріп, кейін араларын бірнеше миллиметрге ажыратса, өткізгіштердің шеттерінде жарық сәуле пайда болады. Ал екі сымның орнына ұштары ұшталған көмір өзекше қолданылса, жарықтану одан әрі жарқырақ әдемі болып шығады. Өткізгіштердің арасындағы кернеу неғұрлым жоғары болса, сәулелену соғұрлым жарық болады. Алғаш рет кернеу доғасы үрдісін орыс ғалым Василий Петров 1803 жылы байқаған болатын. Электр доғасы 1810 жылы осындай ғажайып ашылуды ағылшын физигі Дьюи жасаған. Екеуі де доғалық кернеуді жарықтандыру мақсатында қолдануға болады деген шешімге келген. Бірақ көмір өдекшелері бірнеше минут қана жұмыс істеп, істен шығып отырғандықтан күнделікті қолданыс үшін тиімсіз еді. Электрод ретінде басқа материал қажет болатын. Доғалық шамдардың тағы бір кемшілігі, электродтар жанып кеткен сайын оларды бір-біріне жақындату керек. Екеуінің арасы белгіленген минимумнан асқан кезде шамның жарықтануы бір тексіз болып, жылт-жылт жанып, істен шығып кетуге дайын болады. Бұл жағдайда қызу шамдары әлдеқайда тиімдірек болған. Олардың құрылысы баршамызға мәлім. Жіңішке өткізгіш жіптен электр өріс тоғы оны белгілі бір температураға дейін қыздырады да жарық сәуле пайда болады. 1820 жылы француз ғалымы Делари осындай бір шам жасап, құрылғының қызу элементі ретінде платина өлекшесін пайдаланған. Осы жағдайдан кейін қызу шамдары жарты ғасырға дейін қолданыс таппаған. Себебі қызу элементі ретінде лайықты сым табылмады. Алғашында көмір өлекшелері ыңғайлы болып көрінді. жылы орыс электротехнигі Ладыгин өдекшесі роторлық көмірден жасалған шам құрастырып қана қоймай, оны халық назарына ұсынған. Бірақ Ладыгиннің шамдары әлі де ақаулықтарға толы болған. 1878 жылы американдық электротехниктер Сойер мен Ман картон қағазын графит
көмірінде күйдіру арқылы кішкентай көмір доға жасаудың тәсілін ойлап тапқан. Бұл доғаларда шыны қалпақшалардың ішіне қондырғы мен шам қысқа мерзім ғана жұмыс істейтін. 1879 жылы электр шамдарын жетілдіруге әйгілі американ өнертапқышы Томас Эдисон атсалысқан. Ол шамның әрі ұзақ бір текті жануы үшін өзекше ретінде лайықты материал тауып, қалпақшаның ішінде разрядтан кеңістік тудыру керектігін түсінген. Әр түрлі материалдармен мыңдаған эксперименттер жүргізген. Оның көмекшілері шам жасау процесінде 6000-ға жуық материал мен химиялық қосылыстарды тексеріп, 100 000 доллар ақша жұмсаған. Эдисон шамы. Алғашында қағаз өзекшені көмір өзекшемен алмастырып, көптеген металдармен эксперименттер жасалған. Кейін келе күйдірілген бамбук талшықтарын қолдана бастады. Сол жылы Эдисон өз үйін шеберханасын көршілер жатқан көршілерді жарықтандырып, өзінің электр шамдарын 3000 адамның назарына ұсынған. Эдисонның шамы жұмыс істеу уақыты мен өндіру тиімділігі бойынша өте ыңғайлы еді. Бірақ бамбук талшықтарынан жасалған өзгелер қымбатқа түскендіктен, Эдисон мақтаны арнайы тәсілмен өңдеу арқылы өзекшенің тиімді түрін тапқан. Мақтаны ыстық хлор цинк ерітіндісіне салып, оны бірте-бірте еріткен. Пайда болған ерітіндіні насостың көмегімен қоюландырып, кішкене түтікше арқылы спирті бар ыдысқа сыққан. Осы процесте ол жіңішке жіпке айналып, барабанға оралған. Пайда болған өзекше хлор цинк ерітіндісіне айырылып, құрғатылып, типті формаларға кесіп пеште күйдірген. Содан кейін өзекшенің үстін темір ұнтағының жіңішке қабатымен жалатқан. Мұны ұйымдастыру үшін өзекшені жарық бергіш газы бар қалпақшаның ішіне орнатып, одан тоқ көзін өткізген. Өткіштен тоқ өткендіктен газ бөлшектеніп, оның үстіне көмір тегінің жұқа қабаты түзілген. Осындай қиын операциялардан кейін пайдаға асар өзекше жарық көрінген. Электр шамды жасау оңай іс емес. Шыны қалпақша ішінде балқытылған екі платина электродтардың ортасына өзекше орнатылып, ішіндегі ауа сорылып, ауа сорылғаннан кейін шамды контактысы бар цоколға орнатып, патрон кигізіледі. Эдисон шамының орташа жұмыс істеу уақыты 800 000 сағатты құрайды. Электр шамы. Жоғарыда айтылған тәсілдердің көмегімен электр шамдары 30 жылдай шығарылғанына қарамастан, болашақ темір өзекшесі бар шамдардың қолында еді.
1890 жылы Лодигин көмір өдекшені вольфрамнан жасалған сым өдекшелімен алмастыруды ұсынған болатын. Бірақ мұндай электр шамдарын өндірісі тек 20-шы ғасырда басталды. Бақылау сұрақтар. Алғашқы электр аспаптары, электр энергиясының практикалық қолдану, электродинамиканың дамуы. Назарларыңызға рахмет.